Assalamu alaykum qadirmen körürmen. Şuqlay qarnasın körip otsızlar. Bugün bizde iPhone 13, versiya iOS 16.6. Biroq hazır endi iPhone 15 çıkıp iOS versiyası 17 bolup ketti. Biroq iOS 16'ga baylanıstı iCloud aşu joralgısın joolun instruksiyasının baytqanda orusça aytatın bolsaq, sonu sürüp jatırmız. Şimdi telefonun nastroysına kiresizler eger. Qayaqta turmun dep birinchi rett qoldanıp atqan adam bolsa. Senin telefonda Wi-Fi'ye kosu olandırız. Wi-Fi'ye kosu olamız. Kazır Wi-Fi'ye kosu olsun zalaştırayın. Mineki Wi-Fi'ye kosu olduk. Nasıl reka? Вход в iPhone'a basamız. Забыли или нет Apple ID. Körünbey kaldı koy deyme. Oya koya onda. Sazıt Apple ID deyen tanımdayımız. Yine de jürgatı jönlerini jasıp şastır. Bizim çağdayda. Özlerinizin tuğan kün ay yıldarınız koyup şasızdır. Neki? Продолжить. Yine bu yerden net adres elektronlu poştayı. O zaman basalımız. Yine biz iPhone'un özünden iCloud aşıp jatırmız. Sonuçta polça Gmail ve iCloud deyimiz. iCloud'un özünden e-mail tanımayız. Yine bu yerden özümüzden jazatın loginimiz yazışağımız. Bu ay jazık kürsek ne deyip şağa deyken. Ay... IZ I деп жазып көрсөкш. Болот экен булай. Создать e-mail деген таңдайбыз. Энди жерге пароль. Паролдон биздин видеоларыбызды көрүп жүргөн адамдар болсо, силерди өтөтүп турабыз. Мынакей. Убакытча болуп чыгасыздар да. Заметкага киребиз. Продолжить. Не сейчас. Каламга басабыз. Жана мына жерге пароль жазабыз. Мисалы үчүн Алмат 2023 Bola istesek bolat. Nemese Astana. Astana 2023. Bolay da parol koysanızdır bolat. Yani biz sizlerge özümüzdün parolde körsetpeymiz. Sonra algastıramız sosun. Bolay endi Almata degen soñ skopirovat degen taŋlaysızlar. Kopya jasaysızlar da. Lekin bu basıp turamız da neha kiremiz. Osı jerge stavit. Stavit deyimiz. Yani prodolжить deyimiz. Prodolжить. Mına jerge özümüzdün nomerimizi yazamız endi. Bizde ekinci telefon daha nomer jazıp salamız. Prodolжить. Ol bizde kazan jakta ekinci telefonga kiru kerek. Okay, 96 18 59 принять. Yine kutuyemiz. Eğer telefonlarınızın betinde parol barı bolatmasa, ol parolde surayt. Betinde parol jaz. 4 sanan turat, 6 sanan turat, 0055 deyip koysanız, yani özünüz bilesin var jağında. Son tergün son, özü iCloud aşılada. Kanalımızdan köpten beri videolar salınbay koydu negizi. Kazir endi bizde iPhone 15 çıkıp ketti. Mineki. Bizde iCloud açıldı. Mineki IZ II. Familia aты жөн барлыгы тур. iPhone 13. Энди жерден контент покупка деген жерде сизде выключить деп турган болсо, үстүнө басасыз. Энди продолжить дейсиз. Эгер де ал жерде болбой турмаса, ачылмаган болуп турат. Ачылмаган болгондо, яны өзү автоматтык түрдө настройкасын жасап алат негизинде. Енді мына интернеттің істегеніне байланысты.
Senin bu ay kağızga yazıp alsanızlar dursurak bu anan. Sol yazıp alınızlar. iCloud'un parollerini. Neki bu bizde açıldı iCloud. Şimdi biz App Store'a giremiz. App Store'a kırıp. Yerde Continue. Однократно. Search дегенге басасыздар, поискка. Мен мына жерден games деген жерге биз жазабыз. Биздин элде эң көбүнчө колдонулган WhatsApp тарлы жөнөсүн жаза салайык. Мына жерден get'ке басабыз. Git или get установит паролго басабыз. Жагы биздин заметкедеги бул пароль. YT. Бул жерден review деген таңдаймыз. Қазақстанды Қазақстанда қалдырамыз. Алдын біз алдыңғы видеоларымызда Қазақстанның орнына Россия деп қоятынбыз. App Store-ымыздың орыс тілінде ауысу үшін. Енді қазіргі жағдайда білесіздер, Россия мен Украинаның ортасында болып жатқан соғысқа байланысты әлемдік нелер санкция салып тастаған соң Apple-да оны құлтап тастаған. Екі бес тартылмайды деген сияқты біраз нәрселер тартылмаған. Мына жерден біз Agreements Conditions деген таңдаймыз да. Terms and Conditions Next деген басамыз. Және ол жерде Non деп тұрады. Кредит карта деген Non осылай тұру керек. Non жоқ деген сөз ғой. Енді Street көшеңіздің атын жазамыз. Біз Шымкентте жазайық. Шымкент келес сити Абай регион регионды біз таңдаймыз да бұлайынан оңтүстік Қазақстан Гатава дейміз. Бас кодқа бірден алты айдың болған санын жаза саласыз. 1 2 3 4 5 6 7 а 5 6 1 2 3 4 5 6 бірден алты айдың болған сан. Номерге де кез келген санын жаза саласыздар, бола береді. Next Continue. Енді WhatsApp-ты қайтадан жүктеп көреміз. Установит. Ставит. Войти. Өзерден рекурс after 15 минут деген. 50-10 болма қалай болады әне ағылшын тілінде. Өзерден біз атменен басы саламыз. Бізге қазір бұл WhatsApp керек жоқ шығар. Екінші WhatsApp-ты скачать етіп көреміз де, және осы жерде тағы настройканың несі бар. Установит. Және осы жерде сейф деген таңдайсыздар мінекей. Not now. Яғни әр скачать еткен кезде сіздерден пароль сұрай бермейді жаңағыда. Ставит, ставит, пароль қой деп жазып жүрмейсіздер айтқандай. Сонда мына жерде сейф деп қоямыз, сақтап қоямыз да. Мұны атымен қала саламыз. Егесі өзі тартып алады керек затын. Біз настройканың бәрін дайын қылып береміз. Айтқанда тамақты пісіріп, алдына қазан алдына легенге тамақты салып қасық берсек, ары қарай қалай жейді, салат қосам ба деген сияқты өзі біледі. Енді түсініңіздер деген ойдамын. Енді инстаграмға басып қараймыз. Инстаграмда да басамыз да установить десек, бұл ешқандай бізден пароль сұрамайды, сейф мейф ештеңе сұрамайды, автоматты түрде жүктеле береді. Мінекей достар, біз iCloud-та сіздермен бірге отырып осы видеомызды аштық. Видеомызға 9 минуттай уақыт кетіпті. Мінекей iPhone 13 жасыл түс дейді. Егер видео ұнаған болса, пайдасы тиген болса, міндетті түрде каналға тіркелеміз. Шұқылай арнасынан видеолар көп салынбай қойды. Сіздердің де кері байланыстарыңыз керек болып жатыр. Активно комментария жазып не қылып отырсаңыздар, сұрақ жауаптарыңызды комментарияға қалдырасыздар. Сау болыңыздар.